Ұлтпен ұлысты ұйыстырып рухани мәдени құндылықты ұлықтауда Қазақстан Халқы Ассамблеясының шоқтығы биік. Ел тұрғындарының басын біріктіріп отырған институт бүгінде бейбітшілік пен келісімнің үлгісіне айналды. Этносаралық келісімді қамтамасыз етуге де септігін тигізуде. Мысалы, Таң деп аталатын татар башқұрт этномәдени қоғамдық бірлестігі мерейлі мерекеге дайындықты бастап та кеткен. Ұлттық нақыштағы көркем киім, көтеріңкі көңіл күй, жүздері балбұл жанған жайдар жандар. Бұл еңселі елордадағы Таң татар башқұрт этномәдени қоғамдық бірлестігі. Мұндағы ассамблея мүшелері осыдан 2 жыл бұрын достық ансамблін құрып, ел ішіндегі елеулі оқиғалардан шет қалған емес. Енді міне олар Қазақстан Халқы Ассамблеясы жылында жасындай жарқырап, мерекенің мерейін үстем етуге бел буып отыр. Я тоже без этого не могу. Мен осы бірлестікке келіп ән салып, сауық құрмасам көңілім көншімейді. Мұнда біз ерекше демалып қайтамыз. Енді міне ассамблея айтулы мерекеге тыңғылықты дайындалудамыз. Ресми деректерге сүйенсек, Астанада 11 мыңнан астам татар башқұрт ұлт өкілдері тұрады екен. Олардың 300-ге жуық белсендісі үнемі бас қосып, мәдени салт-дәстүрді жаңғыртуға атсалысып, бабадан қалған бай мұраны жойып алмауда аянып қалмайды. Осы тұрғыда арнайы дәрістер оқылып, тарихи тағылымдар тізбектеледі. Созданы все условия. Бізге барлық жағдайлар жасалған. Балаларымыз қазақ тілін оқиды. Қазақ тілін жетік білсендер, татар тілінде де еркін сөйлейтін боласындар деп мен оларға үнемі ақыл кеңесімді беремін. Өйткені біздің тілдеріміз өте ұқсас. Татарстаннан 1976 жылы Қазақстанға табан тіреген Рафик Валиевтің ата қонысына қайтқысы жоқ. Алаш елінде 16 жасынан жүйелі жоспарын жүзеге асырған бұл азамат Астана қаласының татар башқұрт қоғамдық бірлестігінің төрағасы. Рафик мырза халқымыздың қой үстінде боз торғай жұмыртқалайтын заманда өмір сүруіне бірден бір себепкер Қазақстан Халқы Ассамблеясы екендігін тілге тиек етуде. Ұлтаралық тұрақтылықты қамтамасыз етуде оның орны бөлек. Это прежде всего, конечно, гордость для всех. Бұл ең әуелі біз үшін үлкен мақтаныш, абырой. Елбасы өз жолдауында экономикалық қиындықтарды біз бірлесе шешсек қана еңсереміз деп айтқаны белгілі. Бізде отанға деген, халыққа деген сүйіспеншілік басым болуы керек. Әсіресе қоғамдық бірлестіктердің өкілдері бұл ретте аянбай еңбек етулері тиіс. Ассамблеяның арқасында елімізде сенім, келісім мен өзара түсіністік үлгісі орнады. Бұл бейбітшілікке күллі әлем қызыға да, қызғана да қарайтыны анық. Елдар Бақпаев, Қанат Әбілдин, Астана.